Алдыңғы бөлімде мен жаман түстер көрген болатынмын. Ауылда Дейлин мен Айшуақ жоғалып кетті, ал Ермұхан екеуміз паразиттерге қарсы күрескен болатынбыз. Достар, осындай видеолар көп шықсын десеңдер, арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып, комментарий жазып отырыңыздар. Е, алло, Ермұхан, не қылдың? Е, қала жаққа барасың ба? Е, дәрілерді алып кел тез, тез, давай, давай. Мына жақта менде артынан зомбилар қуалап отыр. Е, так, мынаның бәрін өлтіріп тастайық. Е, ёптігідік, е, лаборатория жаққа бара берейік. Лаборатория қай жақта еді өзі? Ёптігідік, мыналар артынан зомбилар, зомбилар. Бұл ауылда зомбилар көп емес еді ғой бұндай. Ёптігідік, қай жақтан шығып жатыр бәрі? Так, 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 видео бастайық. Айтпақшы, хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Рина. Че там, қалайсыңдар, достар? Достар, бұл біздерде паразиттердің екінші бөлімі, достар. Мен Ермұхан, ойбай, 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 атылып кетті ғой. Короче, достар, мен қалаға Ермұханды жіберген болатынмын, в общем, дәрілер алып кел деп. Екіге бөлініп кет, ой, екіге бөлініп кеттік. Мен мылтық ұстай алмаймын, достар, Ермұхан үйретіп кетті былай былай. Енді лабораторияға барып, біздер заттар болса алып, короче, алдыңғы видео көргендеріңіздей, магазинде біздерде екі житель аман қалып қалған болатын. Сол екі жительмен ақылдасып, в общем, бір эксперимент жасап, барлық паразит болып кеткен жительдерді құтқаруға тырысатын боламыз, достар. Так, сендер лайктарыңды басып, ана жазуды ұмытпаңдар, достар. Кеттік. Ал, так, біздерде, біздің лабораториямыз осы. Е, міне, біздің эксперимент жасайтын заттар, по идее, мына жақта тұршы. Так, бұл жаққа қалай жүрсем болады? Мына жақта зомбилар жүр біздерде жан жағымыз. Ешқандай ешкім көріп қоймаса болар еді менің бұны. Лаборатория судың астында тұрған ше, әйтпесе бәрі шабуыл жасап, ё-моё. Жан жағымызды бірінші көріп алайық. Так, ар жақта бір зомби жүрген. Так, мына жақтарда, так, мына жақтағы бір зомбилар бірінші қырып алайықшы біздер дейтін. Лабораторияның ішінде ешқандай паразиттер жоқ деген ойдамын, достар. Так, мыналарды бүйтіп өлтіріп тастайық, болды, все. Так, тез кетіп қалайықшы, кетіп қалайықшы, болды, құрсын. Мыналар көбейе береді, азаймаса, көбейе береді бұлар ше. Так, опа, зомбилар, зомбилар жоқ қой, иә? Мынаның ішінде бір сегіз аяқта жүр екен. Мә саған! Так, ёптік, мына есікті ашайық былай қарай. Уф, ё-моё, не болып кетті? Так, ей, уф, ё-моё, мына жақтың ішінде ешкім жоқ па, ей? Так, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Ей, ей, Делин, неғып отырсың мына жерде? Ей, Ершат, сен ба? Е, паразит емес па? Ей, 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 мен ғой, Ринат. Ей, мә, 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 тамақ жеп ал. Ойбай, патронды лақтырып жатсың, мә. Ёпты, түріңе не болған, ей? Азып тозып кетіпсің ғой. Ей, не істеп отырсың мына жерде? Не, телефон звондасақ Отырмын. алмайсың, телефон звондасақ алмайсың ғой, ёпты. Ей, телефон зарядкасы ұтып қалған. Неше күн болды мұнда Ой, жатқаныма. Ё-моё, е. Паразиттер келіп па? Паразиттер қаптап жатыр әлі. Ермұхан, қалаға жібердім. Не істейміз енді? Мылтық бар ма маған? Мылтық болғанда, е, біздің лабораторияда Қарным ашып, телефон мына астында бар еді ғой. Мына лабораторияда кирка, бір бәле жоқ па, е, сындыра салатын? Е, Ершат, мына лабораторияның астында, білесің ғой, тығып қойған. Кірші, мына сундуктың ішін ашып көрші, броня, анау мынау бәрі болу керек. Е, мына лаборатория скоро жарылайын деп жатқан сияқты. Мынаны қара, ана. Мен қайдан білемін оны? Е, сулар кәдімгідей А. судың астында жатыр ғой. Бар ма ананың ішінде бір бәле? О, о, бар Бар, екен ғой. Е, ой, Жаққа ош. Дедім ондай болса ана ішінде. Ей, сен не қылдың? Екеуміз қамалып қалдық қой мынаның ішінде. Тоқта қазір. Бар, бері қарай тұршы, сундуктың үстіне қарай тұршы. Ей, мә, сен до того шаршапсың ғой, иә? Сен ұрсаң, қандай звук шығып жатыр? Е, тамағыңды ішіп, әлден ал. Короче, қазір, Ершат, біздер ауылға барып, Ермұхан келгенше, ауылда аман қалған екі житель бар, соларды әкеліп, осы лабораторияға әкелу керек. Олар жатыр магазиннің ішінде, білесің ғой, магазиннің ішінің есігі ағаш қой. Так, бәрін алдың ғой, иә? Болды. Қалай атуды білесің ба? Ей. Ей, не дауыс шығып жатыр, ей, ей? Ей. Не дауыс шығып отыр? Е, құрсын, прикол приколмен. Кеттік. Дайынсың ғой, иә? Мына бронядан су өтпейді, если что, ауа саласың ішімен. Кеттік, ал. Давай. Е, далада зомбилар, анау мынау бәрі толып жүр. Если что, абайлайсың ғой. Мына топор лақтырсақ, дымға керек емес. Жан жағымыздың бәрі зомби болып жатыр. Айш, е, е, айтпақшы, Айшуақ қайда? Білмеймін, ол да қашып кетті, сол бөлініп кеттік қой. Айшуақ, мен Айшуақ екеуін әбден іздедік қой, ёпты. Айша, ей, зомбиларды өлтіріп тастайық. Кет, жүр, кеттік Ютуб хаус жаққа қарай. Ютуб хаусты басып алмаса болады негізі ше. Ютуб хаустың ішіне кіреміз ба қазір? Сен қаншаң болды өзі мына жақта, лабораторияның ішінде жатқаныңа тамақсыз? 4 күн ба, 5 күн. Ей, артында зомби, артында зомби! Так, болды. Мынаны қара, мынаны қара, ауылда зомбилар қаптап кеткен өзімен өзі. Бұрын мұндай жоқ еді ғой. Ё-моё, достар, мына Ершатты тауып алғаным жақсы болды. Е, жалғыз өзім не істеймін? Көтім ұшып жүреді ше, мына жақта жалғыз өзім не істеймін деп. Жүр, кеттік, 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 Ершат. Зомби болғанда паразиттердің көбісін, жительдер паразитке айналып кеткен. Соны біз өлтіріп тастадық алдында, амал жоқтан. Шабуыл жасап, ё, бізді де паразитке айналдырмақшы болды олар. Мына жақта жерде құрттар жүр. Кеттік, Ершат, жүр, магазиннің ішіне кір. Тамақ көп тұр. Магазиннің ішіне кір. Аман қалған жительдер бар мына жақта, екі житель бар. Кір. Е, е, жительдер ау, қалайсыңдар ау? Мына жақта бүкіл продуктын тауысып жатсыңдар ма? А, қалайсың, Ринат? Ё-моё, е, ана паразиттер тағы келіп жатыр, е, көрмедіңдер ма, байқамадыңдар ма? Е, жоқ, байқамадық. Сыртта тек зомбилар ғана жүр, соларды ғана байқап жатырық. А, е, Ринат, Ой, айтпақшы, ана біз бункердің ішінде ше, аман қалған жительдер бар, сол соларды алып кету керек тоже екеумізде, басқа да жительдер бар. Е, қойшы, қандай бункер? Е, сендер қашан бункер салып жүрсіңдер, е? Е, еу, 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 не дауыс шығып? Еу, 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 мә, Ершат, сен бір жағымсыз дауыс шығып жатыр ше. Жүр, кеттік. Ершат, бергеші, мына әңгімесін тыңдашы. Мыналар бункер туралы бір бәле айтып жатыр. Не, жительдер, не бункер? Короче, Айшуақтың офисі бар ғой, соның ішінде амал жоқтан біз жерді қазып, офис алып тастадық соны. Ой, офис деп қой, бункер. Сол бункердің астында жительдер бар. Жительдер бар. Е, болды онда. Магазиннің ішінде отыра беріңдер. Ершат, кеттік. Ринат, далада не, паразиттер жүр, ей! Ей, крипер, қаш, крипер, қаш! Жарылып, магазин жарылып кетпесін. Болды, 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 кеттік, кеттік, кеттік. Айшуақтың офисына жүр, Ершат, Айшуақтың офисына жүр. Паразиттер жүреді уже. Қандай паразит? Андай. А, бас, бір басы бар ма андай? Таракан Иә, сияқты ма? Иә, олар жүр. Ана жительдердің, паразит жительдердің басы ғой бөлініп кеткен. Дауыстар шығып жатыр әлі де. Жүр, кеттік, Ершат. Айшуақтың офисіне бір бункер бар дейді ғой, соған бір барып қайтайық екеуміз. Е, жалғыз Ана. Е, міне, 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 қара, қара! Ё-моё, көрдің ба, ана паразит жительдердің? Так, қайсысы? Міне, тағы келатыр. Так, сыртқа барып өтіп келейінші мен. Ёптігдік. Өтірім, өтірім. Ой, қалай, қалай, е, қалай өлтіріп тастадың через стенка? Бола бере, бола бере ма, не? Е, чит код. Так, болды. Так, Айшоқтың офисындамыз. Кәні, бункері, кәні, бункер бар ма? Так, опа, мына жақта бір не, бір бәле люк тұр. Ершат, е, Ершат, е, пожалуйста, сен бірінші кірші, қорқып тұрмын. Қорқақ су жүрек. Давай, кір, кірші. Несінен қорқасың? Мына жақта жительдер бар, ей, ей! Ей, ей, не болып отыр? Ей, ей, ёптырды, ат, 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 ат! Ей, ей, көмектесей! Е, ё-моё, Ершат, е, не болып жатыр мына жерде? Еба, мына, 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 Уже мына еттерді көрдің ба сен? Жеп қояйын деді ғой уже. Ёптігідік. Е, нан, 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 не істеп тастадың? Қоршап тастадым әдейі, астына паутинка қойып. Оу, оу, житель, сөйлей аласың ба? Мә, аналар сөйлей алмайды ғой. Дауысын естіп тұрсың ба, е? Жаман жиіркенішті болып тұр ғой. Короче, Ершат, мынаны е, экспериментке алып кетеміз мынаны. Ана, Я, қой. Қой деген несі? Ей, бұларды қалай, не үшін емдеп, не істеп жатқанын көру керек қой. Ермұхан как раз келеді. Алып кетесің бұны. Білмеймін, арқан ба, бір бәле тауып алып кетейік әйтеуір. Жүр, кеттік. Мына тұра берсін осы жақта, қашып кетпейтін шығар. Қашып кетпейді. Ебі, ана түрін қара, ёптігідік. Мен бұлардың түрін жақыннан көрмеппін ше. А, бүйтсең, ұра ма? Қайта ұр, ұр, қол ба. Ей! Ей, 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 бол, кет, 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 тұра берсін. Еш жаққа шыға алмайды. Жүр. Жүр, Ершат, магазинге қайтадан кеттік. Ана жительге айтайық. Ауылдастардың бәрі паразитке айналып кетті, амал жоқтан өлтіріп тастадық деп. Е, Ершат, далада не, бір бәленің дауысы шығып жатыр ғой. Жаңа дәу бір бәле жүреді ғой. Ол ана, иә, дәу жүр. Так, мынаны бүйтіп паутинка қойып кетейік, кеттік магазинге қарай. Так. Ей, ат, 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 Жүгір, оқталып жүгір. қалды, оқталып қалды, оқталып қалды. Ей, мені тастап, мә, сатқын, ау, қаяққа кетті? Ана скелет атып отыр артта. Ебать, ана дәу скелет қаяқтан шыққан? Так, жүр, жүр, Қаш, жүр, қаш, жүр, қаш, жүр. келатыр. Магазинге қарай кіріп кеттік. Магазин есігі неғып ашық, ей? Я, отморозоктар. Сендер не, қалай магазин есігін ашық қалдырып отырсыңдар? Е, мен, қойшы, ашық қалған ба, не? Мә, біз байқамадық, е, оны. Мә, сендер қуады екенсіңдер ғой. Е, жительдер, сендерге бір жаман хабарым бар, е. Ана жақтағы жительдердің барлығы паразитке айналып кеткен, білесіңдер ма? Е, бақ, еркекше деш. Ей, еркекше, үйгөкше, шын айтамын. Е, ба, е, олар қалай төрт бұрышты жерде отырып, бәрі паразитке айналып кетеді? Ол жаққа ешкім кіре алмайды ғой. Мен өзім де соны түсінбедім ше. Бір сыр, құпия бары екенін білемін ше, әйтеуір, бірақ дәлелдей алмай тұрмын. Короче, жігіттер, бізбен бірге сендер, в общем, неге жүрулерің керек? Лабораторияға, судың астындағы лабораториямызға. В общем, ана жақтан бір паразитті қамап қойдық. Солармен бірге, в общем, сендер қандарыңды бүйтіп бүйтіп араластырып, не істейміз? В общем, дәрі ұйымдастыру керек бізге, әйтпесе мынау болмайды, жойылып бара жатыр бәрі. Е, ол қалай болады екен? Біз де паразитке айналып кетпейміз ба аналар сияқты? Е, Өмір бақи қорқып келатсыңдар ше. Осы ауылға зомби бәрі шабуыл жасағанда, осы Ютуб хаустағылар ғой қорғайтын. Не болды, бір өтініш жасап едік. Е, жарайды, Ринат, бірақ бірінші бір шартым бар. Даладағы зомбилардың бәрін тазартыңдар, қуасыңдар ма, әйтпесе біз шыға алмаймыз ғой, жүгіре алмаймыз ғой сендер сияқты. Е, бопты, оған да көндік. Ершат, дайынсың ба? Мылтықтарын дайында. Продукты, мылтықтарын дайында, Ершат. Мына ауылды бір тазартып алайық, короче. Сосын барып көреміз. Мына жақта эндермен жүр. Эндермен, жарайды. Мына жақта ауылды бір тазартып жайық. Болды, өлтіріп тастадым, өлтіріп тастадым. Сен қаяқтасың? Болды, жүр. Эндермен өлтіріп тастадым. Так, зомбиларды тазартайық біздер дейтін. Жоқ, дедік. Так, ауылда жалпы баратын жолды тазартсақ болды емес па, иә? Так, мынаны тазартсақ, жол жөнекей ана паразитті. Ершат, сен арқан таба берші. Ана, ой, ана скелет маған атып жатыр. Бір скелет атты маған жаңа. Мына атып тастайық. Мына кішкентай. Е, міне, міне, мына жақта жүр, мына жақта жүр. Е, сенің офисінде де бір скелет жүр ғой. Сен офисінде де бір скелет жүр ғой. Шашып тастағансың ғой. Так, ашамын есікті. Кетесің. Давай. Е, ашып ашып кетесің. Так. Так, мына скелетті өлтіріп тастайық, достар. Опа, мә, мә, мә саған. Болды, өлтіріп тастадық. Е, мыналар біте ма, бітпей ма? Киіп жатыр, киіп жатыр, е. Мынаның оқтың бәрі осыларға кететін болды. Паразиттермен күресеміз, ана зомбилармен күресеміз ба? Жігіттер, қорықпаңдар, қорықпаңдар, е, жігіттер. Бұл ештеңе істемейді, өзімен өзі тұр енді. Мына жақтан мына темірмен жауып қойдық бетін. Ершат, қаяқтасың? Тұрсың, барсың ба әйтеуір, сен білесің ғой мен қорқатынымды. Так, короче, в общем, Қорықпа. Ершат, сен білесің ғой лабораторияны. Анау мынау, в общем, істеп тасташы. Мен сыртты күзетейін. Давай, Е, давай. Ринат, точно ма? Мына ана паразитпен біздің қанымыз араласып кетіп, біз де солардың артынан кетіп паразит болып жатпайық. Ей, уайымдамаңдар деймін. Мына паразиттен қазір біздер дейтін Ершат пышақпен кесіп, в общем, өзі бір бәле қан алып алды. Давай, В общем, давай, сендер де қазір, в общем, қандарыңды берулерің керек қой бізге, в общем, біліп тұрсыңдар ғой. Е, біз дейтін қаннан қорқамыз ғой. Е, қаннан қорқсаң да. Енді не істейсің? Ой, Болмаса қорқатын қазір дымы жоқ осы оның жерде ше, жительдер. е, жительдер осы жерде өлтіріп тастаймын, тынасыңдар қазір осы жерде ше. Не қандарыңды бересіңдер, өлтіремін. Е, сендермен ойнап тұратын уақыт жоқ, конкретно серьезно қараңдар мына нәрсеге. Е, болды, болды, Ринат, ма, жарайды, келісеміз ғой. Болды, Ершат, өзің бір бәле қыла берсің, қандарын ала берші Ә. мыналармен. Пышағың аяқта. Мен сыртты күзетіп қайтайын. Не істейміз оны, зерттеп өлтіріп тастайық та. Ей, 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 ей. Ей, ей, ёп дедік. Е, жалғыз қалған екі үш житель, жындысың ба? Бұлар бітті тынса. Басқа ауылдың жительдерін барып олар іздеп проблема ғой, желание жоқ. Жалғыз екі үш штук, ёп дедік. Так, Паразит ё-моё, өлтіріп достар, қой. бізде міне біздің лаборатория осы. Бұрынғы видеоларда кім біледі, негізі бұл құпия біздерді үй етін. Просто бір видео салынған, содан бері келіп жатқан үй бұл негізі. Мына жақта біз лаборатория алып тастағанбыз. Так, ала бер, ала бер. Ала бер, дұрыстап бер. Аймай, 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 қуасың ба, көттен бізде майдан басқа ештеңе жоқ қой. Е, көттен, е, аймай, көттен ама демей саған. Е, Ершат, Ершат деп, е, ай, ах, ах. Так, қазір мында Не құямыз. істеп жатыр мыналар, е? Так, болды. Так, енді мынау Ершат, қайнау керек. достар, Ершат істеп жатыр біздерде. Біздер сыртқа шығайық. Это сегіз аяқты бүйтіп фук өлтіріп тастаймыз да. Уф, Сыртқа ағаш қарай кетті ғой. сыртқа бір шығып алайық та. Осып жүрген несі? Мен ба осырған? Не айтып жатыр? Ой. А, жительдермен сөйлесіп жатыр. Так, достар, біздерде сыртты бір қарап қояйық. Біздерде сыртта ешкім жоқ екен. Ешкім жоқ болса, бұл по идее біздерге шабуыл судың астына кіре алмайды да ғой, по идее. Е, Ершат, чё там, болдың ба? По идее бүгін кеш болып кетті, ертең таңда көрейік болмаса. Ершат, мына жақта Сөйтейікші. жерге Қарным ашып, жерге ұйқым жерге жата қояйық болмаса. Мен ұйықтадым, мен су асын шешейін айтпақшы. Не заттар жиналып қалған мына жақта? Так, мына заттар шеше тұрайық. Болды, лақтыр, болды. Ей, ей, ары жатшы, е, дофига орын бар. Неғып менің қасыма келіп алғансың? Ары жатсайшы. Е, есікті жауып қояйықшы мыналар. Иә, жауып қой айтпақшы. Е, жительдер, қай жаққа жатсың бәрі? Е, Ринат, тұр, тұр, тұр. Ей, не Е, болды? Ана су бара бара не болып бара жатыр ғой, е? Еба! Жодам не болып жатыр? Не болды? ей? Быт болып жатыр, қарашы даланы. Дала. Ей, мына жақтағы су қаяқта? Сулар бар еді ғой мына жерде. Паразиттер толып жүр. Қой, ей. Кірмейтін шығар мына жаққа. Е, жительдер бар ма? Жител. Ей! Ёпты кідік. Кет, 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 кет. Ёпты, жительдер талып. Ё-моё, ей, Ершат. Ана жительдер өлген ба, өлмеген ба? Қараш, қараш, қараш. Бір житель жүр, е, житель. Е, паразит. Ё-моё. Өлтір. Кет, сыртқа сыртқа шығ, мыналар сыртқа. О, жительдер. Йо, Ей, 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 Ершат, не болып жатыр, ей? Не, кім, жительдер қаяқта өзі? Не болып кетті мына жер, е? Мына жақта Кет. жүрсің. Жүр, сыртынан шығайық, сыртынан шығайықшы, жүрші. Жүр, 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 мына қарай. Тұра, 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 Ринат, тұра, тұра. Е, не болды, не болды? Е, қаш, ішке кір, ішке кір. Йоп, Ішке кір. тігірек топ. Атыңды көрдің ба? Ей, ей, есік жақ жабылып еді. Бір қарап шықшы сол. Ё-моё, достар, білмеймін, пара бара проблема көбейіп бара жатыр мына жерде ше. Ана жительдер байғұстар талып өліп жатыр, ауа жетпей. Біресе судың бетіне шығады. Че там, Ершат? Бір бәле тындырып жатсың ба? Ё-моё. Мына жақта кім жүр? Так, анау қашып кетті. Ершат мына жақта жүр. Болды, шыға берейін ба? Шыға бер жайлап. Жан жағын қарап шық. Болды, болды, болды. Так, опа. Ей, кім ұрып жатыр мені? Мені көріп та қашып кетті ғой. Ана астында бір бәле, бір бәле жүр ғой. Ана менің нем. Ой, уф. Өлді ма? Фу, ё-моё, не бә, мына иісі де жаман екен, ә? Әне, алайық бір бәле. Так, достар. Мынау менің трупым ба, немене бәле? Үш. Е, давай, давай, давай. Атып жатырмын, атып жатырмын, Ершат, мынау. Мынау өлу қиын екен сәл ше. Мынау маған қарай келіп жатыр ма, е? Мынау маған қарай келіп жатыр, ой. Мынау өлу қиын ғой, ёпты керектің. Е, айбай, айбай, айбай. Ой, Ершат, ана екі жительді қалдырып кеткеніміз болмады, е? Ёпты керек, ана Болмайды. Ана паразит вообще жаман мықты екен, иә. Е, ёпты, өлтіре алмай қойдық қой ананы. Ана әшейін житель паразиттер сияқты емес анау, басқаша анау дейтін. Сепса осыны, ё-моё. Достар, біздің ауыл қазір люктан шығайыншы мен. Не, не, бір не сындырып отырсың? Ё-моё, достар, в общем, ауыл дейтін біздерде быт болып жатыр. Мынаны қараңдар, біздерде ана өзен жақта біздің артымыздан паразит жительдер кел, паразит жительдер емес, басқа нәрсе анау ше. Бұл паразит өрмекші ма, бір бәле. Достар, в общем, бізде бүгін видеоны аяқтай тұрайын. Менде камерамның памяті бітті. Ершат екеуміз әлі Ютуб хауста біз әлі дұрыстап демалған да жоқпыз. Айшуақты іздеу керек бізге еще әлі, ё-моё. Айшуақты іздеу әлі талай уақыт алады. Ермұханды күту керек, достар. Келесі серия, келесі серияда, достар, жолыққанша, давайте.